Түркістан облысының Кентау қаласында арулар асыл жандар мерекелік шарасы өтті. Атаулы датада шаһардың шарықтауына үлес қосқан нәзік жандылар марапатқа ие болды. Мерекелік жиында тағы кімдердің еңбегі еленді? Тілші толықтырсын. Халықаралық әйелдер күні қарсаңында кентаулық қыз-келіншектерге 50-100 қалмады. Шаһар басшылығы мен қалалық мәслихат депутаттары қаланың дамуына еңбегі сіңген нәзік жандыларды марапаттады. Олардың қатарында ақшаулықты әжелер де бар. Халық қалаулылары ұрпақ тәрбиесіне өлшеусіз үлес қосып жүрген аналарға алғысын білдірді. Ана бір қолымен бесік тербетсе, екінші қолымен әлемді тербетеді. Анамыз жәннат ананың аяғының астында дейді. Сол себепті мынау анасы бар адамдар қартаймайды деп. Осы теңеудің бәрі осы аналарымызға, апаларымызға теңелген. Оны айтып отқан себебіміз бұның ананың абыройын үлкендігі. Бүгін енді мынау үлкен мерекеде сіздердің барлықтарыңыз жиып, мынау марапаттарыңыз құтты болсын. Сіздер осы марапатқа лайықсыздар. Көктемнің шуақты күнінде көп балалы аналар да ұмыт қалмады. Олар алтын және күміс алқа тағынды. Моноқаланың өркендеуінде өз қолтаңбасы бар қыз-келіншектердің айтар алғысы шексіз. Солардың бірі 30 жылға жуық уақыттан бері мемлекеттік қызметте еңбек етіп келе жатқан Айсұлу Сейтметова. Сұлулық пен нәзіктік символына айналған әйелдер қандай марапатқа болсын лайықты дейді ол. Керемет көктемнің күні, керемет көгілдір көктемнің күні. Бүкіл жаратылыстың, тіршіліктің көзі нәрі мына көктем мерекесіне керемет мынандай бізге марапат жасап атыр. Әрине бұл біздің қаланың дамуына, өркендеуіне өз үлесімізді қосып атқан деген түсінікпен қарауымыз керек. Мен әр уақытта ойлаймын, осы қаламыздың әрбір жасап атқан ісіне, осындай бір дамуына, өркендеуіне өзім үлесім қосып атқаныма қуаныштымын. Кеште жергілікті өнерпаздар мерекелік көңіл күй сыйлап әннен шашу шашты. Әсіресе мектеп оқушыларынан құралған хордың шырқауындағы ана әні ерекше әсер қалдырды. Талантты актерлар сатиралық қойылым ұсынып, көпшіліктің көңілін көтерді. Бағдаулет Өнербай, Медет Пірәлі, Түркістан 24.